Береке ықшам ауданында жаңа баспананың құрылысы өткен жылы басталған болатын. Биыл көпқабатты үй халық игілігіне тапсырылды. Тұңғыш президент күні қарсаңында 96 отбасы құтты қоныс тойын атап өтпек. Салтанатты шарада келе жатқан мерекемен қалалықтарды Құмар Ақсақалов бірінші болып құттықтады. Кейін өңір басшысы кілттерін тағысыздана күткен тұрғындарға табыс етті. Бес қабатты баспана нұрлы жер бағдарламасын жүзеге асыру аясында қолданысқа берілді. Бұл тұрғын үй Қазақстан ипотекалық компаниясының биылдықтағы екінші жобасы. За 4 года работы Казахстанской ипотечной компании. Біздің компания 4 жыл бойы жалға берілетін пәтерлерді сатып алу құқығы арқылы жүзеге асатын бағытта жұмыс істеп келеді. Осы уақыт ішінде 18 мың отбасы баспаналы болды. Жоба 20 қалада жүзеге асты. Жаңа қоныс иелерінің құтты қонағы облыс әкімі Құмар Ақсақалов атанды. Аймақ жетекшісі баспаналы болған азаматтармен тілдесіп, алдағы жоспарларымен бөлісті. Марина Вахидова 11 жыл бойы пәтер кезегінде тұрды. Биыл айы оңынан туып, жұлдызы жарқырап қуанышына орай 79 шаршы метрлі шаңыраққа ие болды. Я подавала дом заявление на дом по Байболова. Биыл Қазақстан ипотекалық компаниясы Байбол көшесіндегі үйге байқау жариялағанда пәтерге үмітті едім. Бұл баспанаға қол жеткізе алмағанда көңілім түсті. Екінші мәрте байқауға қатысып жеңіске жеттім. Енді отбасымда 3 бөлмелі пәтер бар. Өте қуаныштымын. Мемлекеттік бағдарламалардың бар болғаны жақсы. Шалақаев әулетінде де бүгін той. Таңсәріден бастап бұл жанұяның қыз келіншектері ас үйде жүр. Құтты қоныстарын атап өтуге даярлануда. Пәтерге келген алғашқы қонақ облыс әкімі. Былтыр 1325, биыл 1600 пәтерді бітірейін деп атырмыз. Мінекей, 2 жылмен салыстырсақ, 2 жыл бұрын салыстырсақ, ол 60%-ке көп. Елбасымыз 7-20-25 бағдарлама арқылы да қаламызда 10 шақты көп қабатты үйлер салынатын болады. Гүлжанат Шалақаева 10 жыл бойы жұбайы және баласы үшеуі анасының үйін паналаған. Ол да тұңғыш президент күні қарсаңында 2 бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Дастархан басында жиналған туыстары ізгі тілектерін жолдауда. Қайнатасы ұлы мен келінің қуанышына дән риза. Құдайым мен тұрды үйді. Біз қуаныштымыз. Мынау пәтер алып отырған үй жақсы. Кең, кухнясы, зал, спальня бар. Бәріне рахмет айтам президентімізге осы программа бағдарламасына. Тың жоба арқасында көптен бері баспанаға зәру болған азаматтардың мәселесі шешілді. Айта кету керек, жыл соңына дейін тағы бірнеше көп қабатты үй халық игілігіне беріледі.